Армысыздар, эфирде Шар айнынан жаңалықтары, студияда мен Ергелді Тілеуқұл. Шығыс Қазақстан облысында денсаулық сақтау басқармасының жаңа басшысы тағайындалды. Шығыс Қазақстан облысы әкімі Даниал Ахметовтің ұйғарымымен Жайық Жұмаханов тағайындалды. Ол бұрын Өскемен қаласындағы Шығыс Қазақстан облыстық ауруханасының бас дәрігері болып жұмыс істеген. Жайық Жұмаханов 1969 жылы 14 маусымда Семей облысы Аягөз ауданы Сергеополь ауылында дүниеге келген. 1994 жылы Семей медицина университетін дәрігер емдеуші мамандығы бойынша бітірген. Еңбек жолын Семей қаласындағы облыстық клиникалық ауруханасында анестезиолог-реаниматолог дәрігер болып бастады. 2013 жылдың қаңтар айынан бастап, қазіргі уақытқа дейін Шығыс Қазақстан облыстық ауруханасының бас дәрігері болып жұмыс істеді. Семей қаласында жеке тұрғын үй салу мақсатында жер учаскесін алу үшін 23823 адам кезекте тұр. Бұл туралы қаланың жер қатынастары бөлімінің басшысы Құдайберген Сейілханов баспасөз мәслихатында мәлімдеді. Жер қатынастары бөлімінің басшысы хабарлағандай, жеке тұрғын үй құрылысына жер телімдерін беруге тек су және электрмен жабдықтау желілерімен қамтамасыз етілген алаңдарға ғана жол беріледі. Қажетті инженерлік инфрақұрылымды дайындау арқылы жеке тұрғын үй құрылысы бағдарламасын іске асыру үшін Семей қаласының маңында осындай массивтердің саны 10-ға жуық. Олар Ақсай, Ұшақтар, Комсомол, Суықбұлақ, Жарқын, Бобровка, Аққайын, Жібек жолы, Қыши, Ақтөбе және Степной кенттері. Тұрғын үй алқаптарының жалпы ауданы 4000 гектардан асады. Ондағы жер учаскелерінің саны 14000-ға жуық. Тұрған адамдардың кезегін азайту мақсатында жер телімдерін бере бастаймыз. Енді бүгінгі таңға ана электр жүйелері мен су құбырларының кейбір жерлерінде біраз ғана кемшіліктер кеткен, соған байланысты мына қазір мына негіздеу негізінде соны зерттеп одан кейін ары қарай бере бастаймыз. Өйткені кейбір участоктерге, берілетін участоктерге су құбырының тұрбасы ортасынан өтіп кетіп отыр. Или мына электр жүйесінің линиясы, ол да кейбір үйдің тура ортасынан или шетінен өтеді, сондықтан сол жағдайларын қарастырып, мынандай кішкене түзетулер енгізіп, содан кейін ары қарай жұмысты жалғастырамыз. Айта кетейік, барлық кезекте тұрған азаматтарға жер телімдерін орналастыру схемалары алдын ала берілген. Зазира Маликова, Сұңқар Толымхан, ТВ-6 телеарнасы. Семейдің кейбір кәсіпкерлері мобильді топтардың тексеріс барысында оларға заңсыз айыппұл салынды деп есептейді. Біз Шығыс Қазақстан облысы кәсіпкерлер палатасынан егер де кәсіпкер жазаны негізсіз деп санаса қайда жүгінуге болатынын сұрадық. Ведомствода мұндай жағдай орын алса жәбірленушінің қайда қоңырау шала алатынын түсіндірді. Яғни 8-72-32-74-21-08 немесе Шығыс Қазақстан облысы әр ауданда және қаласында орналасқан кәсіпкерлер палатасының филиалдарына жүгінуге болады. Сондай-ақ Шығыс Қазақстан облысы прокуратурасының мобильді тобына телефоны 8-72-32-60-99-88 нөмірі арқылы хабарласуға болады. Шығыс Қазақстанда 4 университет қайта құрылды. Өткен жылдан бастап жоғары оқу орындары жекеменшіктің басқа түріне, атап айтқанда коммерциялық емес акционерлік қоғамдарға ауыса бастады. Семей қаласында бұл тізімге медициналық университет пен Шәкәрім атындағы университет кіреді. Кейбір жоғарғы оқу орындары Қазақстан Республикасы Білім және ғылым министрлігіне бағынышты болды. Қазір олар 100%-дық мемлекет қолдауындағы коммерциялық емес акционерлік қоғамға айналуда. Оларға қатысты жалғыз акционер Қазақстан Республикасы Білім және ғылым министрлігі. Коммерциялық емес акционерлік қоғамда жоғары оқу орнына жалпы басшылықты жүзеге асыратын директорлар кеңестері құрылды. Мұндай жаңа нысан жоғары оқу орындарын дамыту үшін қосымша инвестицияларды тартады. Университеттерді әлемдік үрдістің саласына ілгерілетуге ықпал етеді. Кадрларды даярлау сапасы үшін жауапкершілікті арттырады деп саналады. Сонымен қатар корпоративтік басқару органдарын құру есебінен функцияларды кеңейтуге мүмкіндік береді. Шәкәрім атындағы университет осы оқу жылының басында коммерциялық емес акционерлік қоғамға ауысқаны белгілі болды. Қазір оқу қашықтықтан өтіп жатқандықтан қызметкерлерге жұмыстың жаңа формасын бағалау қиынға соғады. Бұл жоғары оқу орындарына бұрынғыдай білім гранттары бөлінетін болады. Талапкерлерді қабылдау ережелері де өзгермейді. Сондай-ақ Семей қаласындағы екі жоғарғы оқу орнының түрлі гранттар беру конкурстарына қатысуға мүмкіндігі болады. Зазира Маликова, Дәулет Әткәзинов, Марат Сағымбаев, ТВ-6 телеарнасы. Біздің Семей шаһары әлемге тек ұлы ақын, жазушылар, музыканттар сыйлауымен ғана танымал емес, сондай-ақ ежелгі және қазіргі заманның үйлесімі келіскен қала. Осыған орай ол қарама-қайшылықтар қаласы деп те аталып кеткен. Мұнда тарихи ғимараттар, коттедждердің сәулеттік сұлулығымен қатар өмір сүреді.
Семейдің бұл ерекше рухын қала тұрғындары әрқашан жоғары бағалайды. Сондықтан олар қазіргі заманғы қаланың атынан өткен ғасырлардағы істердің болуын белсенді түрде қорғайды. Осы жылдың ішінде ғана байланыс мұражайы, ескі Завет институт ғимараты және Бинар қонағы үй жайлы мәселелер көтерілді. Олар болмаса, семейдегі 100 жылдық рух мүлдем жойылады. Әзірге ресми ұстаным осындай. Здание телеграфа, которое находится по адресу Найманбаева 116. Найманбаев 116 мекен жайында орналасқан телеграф ғимаратына келетін болсақ, мен жоғарда айтқанымдай, Шығыс Қазақстан облысы әкімдігінің қаулысы бар. Ол ескерткіш нысан мәртебесінен айырылды. Ол ғимарат білім бөлімінің балансында. Біздің оларға қойған сұрағымызға ғимарат өзінің тарихи келбетін сақтай отырып, бәсекелестік ортада ұсынылады деген жауап алынды. Завет институты бойынша біз бұл сұрақпен қаламыздың қоғамдық кеңесіне жүгіндік. Қоғамдық кеңес ескерткіш мәртебесін сақтауды ұсынады. Әзірге бұл ғимарат бойынша түпкілікті шешім қабылданған жоқ, жұмыс жүріп жатыр. Ендігі шешімді облыстық мұраларды сақтау мекемесі қабылдайды. Неоднократно говорилось. Татарстан Республикасы бұл ғимаратты татар өнер мектебіне сатып алғысы келгенде осы ғимарат білім бөлімінің балансына берілді. Содан кейін біз татар өнер мектебінің сол жерде орналасуына қолайлы болмайды деген қорытындыға келдік. Қазіргі уақытта бұл ғимаратты мәдени тарихи ескерткіштерінен алып тастау туралы шешім қабылданды. Бүгінгі күні оның білім бөліміне қажеті жоқ, өйткені ол күрделі жөндеуді ғана емес, қайта құруды қажет етеді. Егер біреу осы ғимараттың ішіне кіріп көрген болса, онда тек қабырғалары ғана бар, төбесі едені жоқ. Бұл ғимаратты толығымен жаңарту қажет, оған үлкен қаражат керек. Ғимаратты сенімгерлік басқаруға беру жоспарланып отыр, сондықтан мәселе әлі шешілген жоқ. Сірә әлеуметтік қажеттіліктер үшін сенімгерлік басқаруға берілетін шығар. Айта кетейік, бүгінде қалада 34 сәулет ескерткіші мен 16 тарих пен археология ескерткіші тіркелген. Олардың ғұмыры қанша? Мемлекет қорғауына алынған тарих ескерткіштері қазірдің өзінде риторикалық сұраққа айналып бара жатқанына кім жауап береді? Мүмкін, осы ежелгі ескерткіштерді қалпына келтірге меценаттар қосылар, еріктілер бар ма екен? Әлі де кеш емес қой. Зайзира Маликова, Дәулет Әткәсенов, Марат Сағымбаев, ТВК телеарнасы. 1995 жылдың 7 сәуірі ел тарихындағы қаралы күндердің бірі. Осыдан 25 жыл бұрын Тәжікстан Республикасының Пшехавр тауы шатқалында әскерилер мен маджахеттер арасында 4 сағаттан аса уақытқа созылған ауыр ұрыс болды. Сол шайқаста әскери борышын өтеп жүрген қазақстандық 17 жауынгер қаза тапты. Тағы 40-қа жуық сарбаз түрлі ауыр жарақат алды. Бүгін 55-те 11 әскери бөлімінде тарихы тереңде жатқан күнге орай ерлік күні өткізілді. Шарада ұрыс ардагерлері, қаза болған азаматтардың ет жақын туыстары бой көрсетті. Әскери бөлімде осы қанды қырғында қаза тапқандардың құрметіне есімдері жазылған ескерткіш қойылған. Бүгін жиналған қауым осы ұрыста ерлік көрсеткен жауынгерлерді бір минут үнсіздікпен еске алып, сарбаздардың ерлігіне тағзым етіліп, ескерткішке гүл шоқтарын қойды. Соғыста шейіт болған азаматтардың құрметіне үш дүркін оқ атылып, құрмет көрсетілді. Жиырма бес жыл бұрын орын алған шабуылдың алғашқы минутында шекарашылар жағында адам шығыны болды. Оның үстіне взвод командирлері қаза тапты. Алайда аман қалған жауынгерлер бірден қарымта тактика ұйымдастырып, қарсы шабуыл жасай білді, дейді ұрыс ардагері Нұрлан Уайыпов. Бізге приказ болды бою, и сол кезде біздің атқылауға бастады. Сол бой 4.5 сағат 5-ке дейін болды. Сағат 12-де басталған, 5-ке дейін болды. Бізге екі жақтан Қазақстанский батальонның Минобороныдан и пограннан екі жақтан өте алмайды, потому что олар тоже ұстап отырды. Олар бізге 4 сағат өте алмай жүрді. Сол бойда 17 бала қайтыс болған, 33 ранен алған. 32 бала қалдық. Салтанатты шараның негізгі мақсаты бүгінгі сарбаздарға патриоттық рух беру, отансүйгіштікке, адалдыққа тәрбиелеу. Ал 55-11 әскери бөлімнің қатардағы жауынгері Аңсар Тілеуғабылдың сөзінше, аталған шараның тәрбиелік мәні өте зор. Олар нағыз Қазақстан Республикасының жауынгері. Біз оны ешқашан естен шығармаймыз. Біз де соларға қарап үлгі алып, бой дизеп келе жатырмыз. Олардың ерлігін мәңгі есте сақтаймыз.
ешқашан ұмытпаймыз. Айта кетейік, 55-11 әскери бөлімінде ерлік күні жыл сайын дәстүрлі түрде өткізіледі. Айдахметбек, Нұрлан Оразалин, Сұңқыр Толымхан, ТВК 6 телеарнасы. Ұрлық қылмыстың ең көп таралған және ашуы қиын түр боп саналады. Бірақ қазір полицияға заманауи технологиялар көмекке келді. Өскемен полиция басқармасы ұрлық жасаған жас жігіттің видеосын ұсынды. Полицейлердің айтуынша, Өскеменде бірнеше ұрлық жасаған 29 жастағы жігіт ұсталды. Үлбі учаскелік полиция бөлімінің криминалдық полиция қызметкерлері бөтеннің мүлкін ұрлаған күдіктен ұстады. Жас жігіт сатушылардың назарын аударып, кассалардың ақша мен дүкен сөресінен тауарларды ұрлап алды. Бұл азаматқа сонымен бірге алкогольдік ішімдіктерді бірлесіп ішу кезінде қала тұрғындарының мүлкін ұрлап және жалғанған пәтерлерден иелерін мүлкін ұрлады деп айып тағылуда. Күдікті жасаған ісін толығымен мойындады деп түсіндірді Үлбі учаскелік полиция бөлімінің басшысы полиция полковнигі Рауан Байсейітов. Күдікті уақытша ұстау изоляторына қамалды. Қазіргі уақытта оған қатысты Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 188-ші бабы бойынша сотқа дейінгі тергеу басталды. Оған 1000 айлық есептік көрсеткішке дейінгі айыппұлдан 3 жылға дейінгі мерзімге бас бостандығын айыру жазасы тағайындалуы мүмкін. Біздің кәсіпкерлерді нұрланып жатқан заттар туралы тағы бір бейне пайда болды. Бұл кейбір қарсы шараларды қабылдауға көмектеседі деп үміттенеміз. Өскемен қаласының кәсіпкері кассадан 70 мың теңгеге жуық ақша ұрлағанын айтты. Оның айтуынша, бір азамат кафеде отырып, қомақты қаражатты қолды қылған. Үлбі учаскелік полиция бөлімінің жергілікті инспекторлары капитан Серғазин мен аға лейтенант Ордабаев күдіктіні облыс орталығының жедел басқару орталығының бейне бақылау камералары көмегімен күдіктіні ұстай алды. Ол бұрын осыған ұқсас қылмыс жасағаны үшін сотталған қала тұрғыны болып шықты. Ол өзінің кінәлі екенін мойындады. Айғақтардың бір бөлігі тәркіленді. Аталған факті бойынша Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 188-ші ұрлық бабына сәйкес сотқа дейінгі тергеу басталды. Бүгінге келіп жеткен ақпараттар легі осындай, амандықта жүздескенше.